Bismillah. Бүгінгі сабағымыз бәбіл аф'ал. Ал-аф'алу тәләсәтун, етістіктің үш түрі бар. Мадин, өткен шақ, мудариун, осы шақ, немесе келер шақ, әмрун, яғни әмір. Наху дараба, ва ядрибу, ва дриб. Фәл-мади мафтух ал-ахир абадан. Ол үнемі фатха, яғни үнемі мәбни әл-фатх болады. Яғни бір мазғаптардың мафтух ал-ахири абадан. Ол жерде ешқандай бізде проблем жоқ. Екіншісі мудариун. ما كان في أوله إحدى الزوائد الأربع التي تجمعها في قولك أنيت. يعني في المضارع ديالماس onun aldığında qanday anaytu deyildi. Alif, nun, ya, takru yani. Af'alu, taf'alu, yaf'alu ve naf'alu şekilde fi'l mudari. Ve huve marfu' abadan. Ol ünimin marfu'. Hatta yedkhulu aleyhi nasibun ev cazimun. Yani o nasib, yani cazim kılmeytin bolsa onda ol marfu' aslında. Nasib көретін болса мансуб, жазым көретін болса majzum болады. Енді насib көру және жазым көру жағын фи'л мударикте айтамыз. Фан-навасибу ашаратун. Навасиб, насib қылушылар біздерде 10. Ол ән, лән, идан, кей, ләму кей, хатта, әл-жауаб бил-фа, әл-вау ва ау, яғни ләму джухуд. Яғни тоқталайық. Ән, мысалы, ән әттуба. Фи'л мудари мансуб би ән, уаламат насбih әл-фатха. أن دي أو مصدرية معنى سبريت. لن أول نفي معنى سبريت. لن أكتب مش عشان جذبه من يعني للمستقبل. لن أكتب في المضارع منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. إذن يعني بالشرط تسكن مثل زيارة قلم سوف أزورك دي ويتسا. إذن أكرمك وندا مثل قرمت كرستم أكرمك في المضارع منصوب بإذن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. كي деген ta'lil, yani себеп үшін сылады. Кей актуба зару үшін. Ликей актуба деп айтылады. Фи'л мудари мансуб ва алямат насбихи аль-фатхату захира. Яғни бұл аталған ән, лән, идан, кей төртеуі фи'л мударикті өздері насып қылады. Ешқандай бір көмексіз өздері бірден. Ләму кей, яғни ол ли акула, ли актуба үшін, яғни кейге ұқсайды. Ол да екі бірдей мағыналары. Фи'л мудари биләмі кей مثل لام التعليل وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. كلمة حتى يعني لا تأكل حتى تجوع. سنتما أشبه قرن أشبهانشا جميلة. فعل مضارع منصوب بحتى نمسي بأن مضمر. موجود دبر أرتر سوزير بار. حتى وزن منصوب بات نمسي بأن مضمرة وجوبا. أن بار نيجزن دي بيطلع. فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة. الجواب بالفاء. الجواب بالفاء مصالة. ليت لي مالا فأحج به. من دا أخشى بلغنداغو من فأحج به من جاغدي قاسق ندم في المضارع منصوب يعني وجواب قدرت ليت لي مالا لا تهمل يعني جيم القرمة فتندم جواب قدرت. في المضارع منصوب بفاء السببية دي وطلادونا منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. سنبتا كليس الواو. الواو بزدردين واو المعية يعني برجيس تلنت. مثلا لا تأكل السمك وتشرب اللبن. يعني سن نين جيمي بالغتا يعني غنمين برجي معية يعني مع ست اشبيدت وتشرب اللبن. في المضارع منصوب بواو المعية وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. سنبتا إذا بزدردين نبات تاغدا قالدا أو ديجينمز يعني مثال كيلتريتن بولساق لا أو مثال أنتظر زيدا أو يجيء. Yani av деген bir g'oyaga ko'rsatadi. Ya'ni sebebin g'oyasini ko'rsatadi. Misol men antazuru Zaydan, men Zaydni kezdirayman. Aw yaji'a aw ya'tiya. Yani kelguncha men Zaydni kutayman. Fe'l mudari'un mansubun bi aw nemesi bi an mudmaratan ujuban alamat nasbihi al-fatha az-zahira. Kelesi lamul juhud. Lamul juhud deganimiz o da bir nafi, jo'qqa chiqaruv. Misol biroq оның sharti оның алдында ma kana немесе лам якун деп келу керек. Яғни өткен шақта мадида келу керек. Ма кана ау лам якун. Сондықтан да мысалы ма кунту ли ухлифул ва'д. Мен уәдемді бұзбаймын. Яғни бұзатын адам емеспін. Ма кунту ау лам акун ухлифул ва'д. Ау ма кунту ли адрибун нас. Яғни ма кана лам якун мен келу тиіс. Ол кезде біздерде фи'л мудари мансуб би лам الجحود егерде біз куфииндер мазмұнын алатын болсақ, басқа басрииндер мазмұнын алатын болсақ, онда фе'л мудари мансуб би ан мудмарatan وجوبا
وعلامة جره الفتحة الظاهرة. Өйткені олардың сөзі бойынша ән, ләм, идан, кәй төртеуі өздері насық болады, ал қалғандары ләм, кәй ол жерде ән насық болады, яғни мудмаратан оны жасыруға болады, немесе жауазын, оны мудмаратан жауазын, немесе уджубын жасыру, ал жауазын оны айтуға да болады. Лиән, мысалы айтамыз, лиән тәкуля, немесе лиәкуля деп айтуға да болады. Айтса да болады, әнді айтпаса да болады. Ал хатта, жауап билфа, және вау, ау, ләм жухуттарда олардың барлығы мудмаратан уджубын, яғни әнді біздер жасығамыз. Негізінде олар өздері мансуп қылмайды дейді. Ол ән мансуп қылады. Оны біздер мудмар уджубын жасаймыз. Яғни оны біздер мудмаран уджуб қылып қоямыз. Бірақ басқа мағларда өздері бірден мансуп қылады дейді. Хатта, әл-жауап билфа, вал-вау, ләм жухут бірден дейді. Яғни бірақ тұрысы жаңағыдай بأن مضمرة وجوبا أطلقا حتى الجواب بالفاء والواو ولام الجحود اللام كذا بأن مضمرة وجوبا وجوازا يكود الغلط أي تغلط الغلط لدنجين لأن دي ويتغلط لمس أي بيق بردين لأكتوبة دي ويتغلط سنكتب كيليس بزدر ده والجوازم 18 يعني جوازم در 16 غلط لم ولما ألم لم الأمر والدعاء لا في النهي والدعاء إن ما من مهما إذ ما أي متى أين أيان أن حيثما كيفما وإذا في الشعر خاصة يعني аталған 18 барлығы әдәтул жазм болып есептелінеді. Оның төртеуі ләм, ләммә, ләмл әмір және ләм нәхия ва дуа бір ғана етістікті жазылады. Бірақ ғана етістік жазылып қалады. Ал әләм және әләммә ол ләммәнің түрлері ғана. Демек ләм, ләммә, ләмл әмір, ләм нәхи бір ғана етістікті жазылып қалады. Мысалы ләм юхмил, ләм әктуб, ләм тәктуб, яғни бір ғана етістікті. Ләммә, яғни аттавақу, бір болу мүмкін, әлі болмады деген нәфи мағынасын береді. Бәдә әд-дәрсу, ва ләммә яхдур зәйдун. Сабақ басталды, бірақ әлі зәйд келмеді. Ләммә яхдур, яғни мәжзум би ләммә. Ләмл әмір, яғни әмір беру әмірі. Фәл яқул хайран, ау лиясмут, фәл яқул хайран. يعني ليقول خيرا فعل مضارع مجزوم بلام الأمر وعلامة جزمه السكون. لا الناهية يعني لا تكتب لا تشرب لا تضرب. لا الناهية يعني فعل مضارع مجزوم بلا الناهية وعلامة جزمه السكون. Түсінікті. Ал қалғандары инден бастап соңына дейін олардың барлығы не? Екі етістікті жазым қылады. Бірінші етістікті оны фи'л шарт деп атайды, екінші етістік мәжзум ол жауап шарт деп аталады. Ал аталған жазым қылушыларды әдәтул жазм деп атайды. Яғни әдәтул жазм фи'л шарт және жауап шарт болып білінеді. Мысалы ин тахтарим, ахтаримка, сен сыйласам, мен де сені сыйлаймын. Яғни ин тахтарим мәжзум фи'л шарт, аламат жазмиге сукун. Ахтаримка жауап шарт, ол да не? مجزوم على جزمه السكون. келесі ما تفعل خيرا تحاسب عليه يعني сен жақсылық жасасаң ما يعني бір ибхами мағынасын береді. Жауап фи'л шарт және жауап шарттан тұрады. تفعل تحاسب. من мысалы من يعمل خيرا يكسب خيرا. кім жақсылық жасаса жемісін де көреді. يعمل فи'л шарт, يكسب жауап шарт, екеуі де مجزوم. مهما топтың يظهر қанша жасырсаң да يظهر яғни анық шығады оның. Яғни бірінші топтың фи'л мудари мажзум би махма фи'л шарт ва يظهر біздерде не болады? Жауап шарт фи'л мудари ол да мажзум. إذ ما تتعلم تتقدم. Қаншалықты сен үйренсең, соншалықты алдыда озат боласың. Келесі أي يوم تصوم أصوم. Сен қай күні ораза ұстасаң, сол күні мен де ораза ұстаймын. متى яғни уақыт қашан? متى تسافر أسافر. сен қашан сапар шексең, мен де сапар шегем. فعل шарт, жауап шарт және әдет шарт. Түсінікті де? أيانا تأتي أكرمك. яғни сен қашан келсең, сонда мен сені не қыламын? Құрмет саған құрмет көрсетемін. أيانا яғни уақытқа. أيانا әдет шарт, تأتي فعل шарт, أكرمك жауап шарт. أينما يذهب تنفع. қай жерге барсаң да пайдалы бол. яғни أينما әдет шарт ол жазим, яғни жазым қылушы, екі фи'алды язим фи'алейн. يذهب فعل شرط مجزوم. تنفع جواب الشرط مجزوم. أن تجد ماء تشرب.
Qay жерде су тапсаң, іш. Yani suda iş. Enne tecid, enne yani ol da making görsetedi. Adet şart, tecid fiil şart meczum ve teşrab bizde ne болады? Fiil cevap şart meczum. Kelesi haythuma tantazır, antazırk. O antazırka yani haythuma tantazır, antazırka. Qay жерде, qay vaqtda kütsen, men de kütөмүн. Yani haythuma vaqtqa making görsetedi. Haythuma fiil adet şart, tantazır fiil şart. Және антазыр ол жауап шарт мажзум барлығы. Дәл солай кайфама туамил аннаса юамилук. Қалай сен де адамдармен қарым-қатынас жасасаң, олар да солай саған қарым-қатынас жасайды. Юамилука, яғни бихадф нун мажзум, дұрыс па? Кайфама адат шарт туамил فعل الشرط مجزوم وعلامة جزمه السكون. الناس مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. يعاملوك في المضارع جواب الشرط مجزوم وعلامة جزمه حذف النون. يعاملوك. الواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. يعاملوك ك ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب مفعول به. وإذا في الشعر خاصة إذا تقنا شعرlarda gana кездеседі. Осымен аяқталды.